Отбасылық жағдайда көп осындай жағдай болады. Мысалы, ұрыс керісте бір-біріне артық әңгімелер айтылып кетеді да. Сондықтан осы маңыздысы қаншалықты эмоциямен кетіп жатса, енді әрине негізі артық сөздер айтылмаған дұрыс. И мысалы көп тарапында, например, әйел адамдар үйден кетем деп манипуляция жасап қорқытады еркектерді ше. Негізі әйел адам үйден кетем деген кезінде ол еркектің алдына абырой түсіп кетеді. Сондықтан енді негізі сондай жағдайға шейін баратын болса, кететін болғаннан кейін біратала кету керек та негізі. Бірақ оған дейін жеткізбеу керек. И маңыз айтайын деп жатқан нәрсе, мына жерде қараңыздар. Бұл мысалы ұрысып кетіп қалды бір аптаға, например, и үйіне келгеннен кейін әйелі үйдегілеріне айтпаған ғой, ұрысып қалдық, мен кетемін де ажырасам дегенде, ондай айтпағанда командировкаға кетіп қалды деген. Көрдіңіз ба? Міне маңыздысы осы да. Не үшін қазір ажырасу көп? Себебі еркектің тарапынан, әйелдің тарапынан үйдегі, отбасындағы, бөлмедегі ұрыстар сыртқа шығып кетеді. Содан кейін бар түсініспеушіліктер пайда болады и ажырасуға шейін барады. Сондықтан маңыздысы арадағы ұрысты бірге шешіп отыру керек. Ұрысып, қырылысып, бір-біріне бір дәлелдегісіге одан түк пайда болмайды. Сондықтан егер осы видеоны көріп отырсаңыз, бұл белгі деп қабылдасаңыз болады. Отырып проблеманы бірге шешпесеңіздер, ортаға кіріп ешкім шеше алмайды. Себебі отбасы ол өзіміздің да. Сондықтан маған тіркеліңіздер және бір-біріңізді жіберіңіздер.